Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекет басшысының өкімімен Тимур Сүлейменов ұлттық банк төрағасының орынбасары қызметіне тағайындалды. Сондай-ақ президенттің жарлығымен Қазақстанның Египеттегі елшісі Арман Исағалиев Алжир және Тунистегі елші қызметін қоса атқаратын болды. Түркістан облысы Төле би ауданының орталығы Ленгер қаласындағы көп қабатта тұрғын үйлердің бірінде 4 адам газдан уланып көз жұмды. Тексеріс барысында 3-ші қабаттағы пәтерден бір отбасының 3 мүшесінің және 4-ші қабаттағы пәтерден бір әйелдің денесі табылды. Алдын ала болжам бойынша 3-ші қабаттағы пәтер иесі газ колонкасын орнатып, оның түтіндігін желдеткіш желісіне қосып қойған. Осының салдарынан газ 3-ші қабаттан 4-ші қабатқа жайылған. Оқиға орнында полиция және төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері тергеу жүргізіп жатыр. Сот медициналық сараптама тағайындалды. Арнайы комиссия құрылып, анықтау жұмыстары басталған. Қаза болғандардың туған туыстарына қажетті көмек көрсетілетін болады. Ал бүгін таңертең Алматы облысы Алакөл ауданының Шаралы қаласында 7 адамға иіс тиді. Олардың бірі 6 жастағы бала, тағы біреуі 2 жасар нәресте. 48 жастағы ер азамат жедел жәрдем көлігінде көз жұмды. Қазір 6 адам ауруханада жатыр. Куәгерлердің айтуынша, пештің көмейі бітеліп қалған. Қарағанды облысында 19 елді мекенде су басу қаупі бар. Ағысы қатты екі өзен Нұра мен Шерубай Нұрада судың мөлшері өлшенді. Соның негізінде Нұраның кей аумағында ылғалдылық межеден екі есе артық екені анықталған. Жалпы 2015 жылдан бастап облыста 180 шақырымнан астам бөгеттер салынып, өзен арналарының су жайылуы мүмкін 46 шақырым жағалауына қайтылған. Бұған қоса жол бойындағы су өткізетін 6 мың құбыр тазаланды. Соның арқасында 155 елді мекенге төнер қауіп сейілді. Қазір су қоймалары қатаң бақылауда. Жалпы биыл су тасқынының алдын алу жұмыстарына бюджеттен 1 миллиард 900 миллион теңге қаржы бөлінген. Үлкен 200 су қоймаларын өте бақылауға алып отырмыз. Самарқан су қоймалары, қоймасы Ынтымақ, Шерубай Нұра. Солардан қазір судың деңгейін азайту жұмыстары басталды. 10 метр текше метр секундынан бүгінгі күні суды жіберіп жатыр. Осы су тасқынының алдын алу уақытының кезіне дейін ең төменгі деңгейіне дейін жеткіземіз. Павлодарда көп қабатты үйлерге бүгін су толықтай беріле бастады. Бұған дейін коммуналдық апат салдарынан 30-дан астам үй мен бірнеше әлеуметтік нысандардағы жұртшылық сусыз қалған еді. Қазір жөндеу қалпына келтіру жұмыстары жалғасып жатыр. Тұрғын үй инспекциясы мамандарының айтуынша, құбырдың жарылған жері әлі де анықталмаған, апат та жылу тарату жүйесіндегі ақаудан болуы мүмкін деген болжам расталмады. Қазір шаруашылық және ауыз су құбырлары түгелдей тексеріліп жатыр. Лондонның Эскер ауданында 33 қабатты зәулім ғимарат отқа оранды. Түннің бір уағында болған өрттің неден болғаны белгісіз, жапа шеккендер туралы әзірге ақпарат жоқ. Бірақ мамандар жалын ғимараттағы желдеткіш жүйесіндегі ақаудан туындау мүмкін деген болжам айтады. Еске сала кетейік, 2017 жылы Лондонда 24 қабатты Гренфилд Тауэр тұрғын үй кешені өртеніп, 72 адам қаза тапқан еді. Ресми Мадрид ағылшындардың Испанияда тұрақты қалуына рұқсат ететіндігі мәлімдеді. Сөйтіп, Ұлыбритания еуроодақ құрамынан шыққан жағдайда да одан теріс айналып кетпейтіндігін аңғартты. Бұл туралы жергілікті El País газет хабарлады. Басылымның жазуынша, үкімет елде 400 мың британиялықтың еңбек ету мен денсаулық сақтау жағдайына байланысты шаралар қабылдаған. Тақауда дәл осы мәселеге қатысты заң жобасы парламентке ұсынылады. Құжат Біріккен Корольдік одақ құрамынан келісімсіз шыққан жағдайда қолданылатын болады. Мадрид енді ресми Лондонда Ұлыбританиядағы 150 мың испаниялыққа қатысты дәл осындай шара қабылдайды деген үмітте. Ең төмен жалақы алатын бюджеттік қызметкерлердің еңбек ақысы 1 шілдеден бастап 30%-ке артады. Бір ғана Ертіс өңірінде осы санатқа жататын 22 мың тұрғын бар. Жалақыны көтеру үшін биыл 6 миллиард, ал келесі жылы 12 миллиард теңге қарастырылады. Бұл туралы Нұр Отан партиясының облыстық филиалында партияның 18-ші съезінде жүктелген міндеттерді талқылауға арналған облыс активінің отырысында айтылды. Съезде басым бағыт ретінде Бұқараның әлеуетін көтеру жайы аталып, нақты тапсырмалар берілген еді. Аймақ басшылығы осы мақсатта арнайы өңірлік саясат түзіліп,
жүйеге асады дейді. Ал облыстағы жетекші партияның филиалы халыққа көмек деп аталатын арнайы жобаны іске қосады. Сосын аудандарда екі қабатты үйлер салынып, тірек ауылдарды дамытуға баса мән беріледі. Для 400 многодетных сельчан. Көп балалы 400 ауыл тұрғынына 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде 252 000 тенге жаңа бизнес идеяларға беріледі. Сонымен қатар 200 айлық есептік көрсеткіш 505 000 тенге көлемінде қайтарымсыз негізде мемлекеттік несие қарастырылады. Екіншіден республикада биылғы жылға 14 000-дай шағын несие беру жоспарланған. Олардың 5 000-ы кәсіпкерлікті дамыту үшін көп балалы аналарға және мүгедектігі бар азаматтарға бағытталады. Алматыда студенттерге арналған жатақханалар көптеп салына бастады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев 5 әлеуметтік бастамасында осы мәселені мықтап қолға алуды тапсырғаны белгілі. Алдағы 2 жылда шаһарда 20 000 орындық 42 жатақхана салынады. Оның 5-еуі биыл қолданысқа беріледі. Сәтбаев университетіне тиесілі мына екі қабатты ғимаратта күрделі жөндеу жұмыстары қызу жүріп жатыр. Бұрын бұл жерде колледж болған. Енді аз уақыттан соң заман талабына сай жабдықталған жатақхана студенттерді қабылдай бастайды. Жалпы оқу орнында 7000-ға жуық бала оқыса, соның жартысы жатақханаға мұқтаж. Қазір университет 2000-нан астамын қамтып отыр. Реконструкция жасаватқан ғимаратымыз. Жатақхана болады 265 адамға жоспарлап отырмыз. Осы әкімшілікпен қаланың әкімшілігімен бізге бөлінген бос жеріміз бар. 91 соток жеріміз бар. Осыған 3 ғимарат жатақхана салуға жоспарлап отырмыз. Сәтбаев университеті бұдан бөлек Алғабас ықшам ауданынан 1200 адамға арналған заманауи студенттік кампус салмақшы. Президенттің 5 әлеуметтік бастамасына Дінмұхамед Қонаев атындағы Еуразиялық заң академиясы да үн қатып отыр. Қазір бұл жерде 500 орындық жатақхана салынып жатыр. Алыстан келіп оқитын балалар квартир жалдау керек, басқа жерде тұру керек, ол өте үлкен қаражат шығады. Ата-анасына үлкен ауыр салмақ түседі. Сондықтан өзіміздің оқу орнына келіп түскен балаларға арналған жатақханасы жоспарланып сол жасалды батыр. Бұл жерде бір ерекшелігі шаңырақ көтерген студенттерге арналған арнайы бөлмелер болады. Сапалы құрылыс материалдары қолданылып, тиісті талаптар мұқият сақталуда дейді мамандар. Астында негізі подвал бар. Подвалдың астында 1,5 метрлік плита қойылған толығынан. Сол плитаның үстіне 500-500 колонналар қойылып, 4-ші этажға дейін, одан ары қарай 400-400 колоннамен кетеді. Оның бәрі есеп бойынша, нормалық требованиялар бойынша жасалынған. Жалпы елдегі университеттердің 39-ы Алматыда орналасқан. Оларда өзге өңірлерден келген 93 000 студент оқиды. Сондықтан қалада жатақхана құрылысына ерекше мән беріліп отыр. Студенттік үй салуға аумағы 15 гектар болатын 25 жер телімі бөлінген. Оның ішінде 11 жер телімін әкімдік мемлекеттік қор есебінен берсе, қалғандары университеттерге жасаған ревизиядан кейін анықталды. Нәтижесінде қалада алдағы 2 жылда 20 000 орындық 42 жатақхана салынатын болады. Улан Нарынбек, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматыдан. Елордадағы сауда ойын-сауық орталықтарының бірінде органикалық өнімдер көрмесі өтті. Сөреге экологиялық таза косметика, табиғи маталар мен пайдалы азықтық тауарлар қойылған. Сонымен қатар үй жабдықтары, сәндік, спорттық бұйымдар мен балаларға арналған өнімдер бар. Бұдан бөлек шараға келгендер шеберлік сабақтарына қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша елімізде био һәм эко өнімдерге деген сұраныс жылдан жылға артып келеді. Бұрынғы фестивальға қарағанда біздің қатысушыларымыздың саны екесе өсті. Біз үшін бұл өте қуанышты көрсеткіш. Яғни осы органик био-эко саласындағы компаниялардың саны өссе, бұл біздіңгі денсаулығымыздың деңгейі өсуіне, тағы балаларымыздың келешегіне, қоғамымыздың және жасыл планетамыздың гүлденуіне үлкен әсер беретін шара деп санаймыз. Астанада сондай қымыз мерекесі өтті. Алғыс айту күніне орай бейбітшілік және келісім сарайында ұйымдастырылған емдік қасиеті бар сусын көрмесін Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары ашты. Жансейіт Түймебаев бүгінде елімізде 130-дан астам этнос тату-тәтті өмір кешіп жатқандығын атап өтті және татулық бүгінгі бейбіт өмірдің берекелі жалғасы екендігін Қазақстан бүкіл әлемге паш етті деді. Бұл шараға ассамблея мүшелері, депутаттар, мемлекеттік қызметкерлер, зиялы қауым өкілдері, жастар, кәсіпкерлер мен меценаттар қатысып, олар ұлттық тағамнан дәм татты.
Семейде 80-нен астам ұлт пен ұлыс өкілдері тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Шаһарда алғыс айту күні бірнеше игі шара ұйымдастырылды. Қалалық мәдениет сарайында «Рахмет саған туған жер» деген тақырыппен концерт ұйымдастырылып, оған 40-тан астам үйірме мүшелері қатысты. Ал Достық үйінде этнобірлестік өкілдері өнерлерін ортаға салып, достық, туған жер, отан туралы ән мен жырдан шашу шашты. Сан қилы тағдырмен Қазақстанға тұрақтаған әр ұлттың өкілдері қазақ елінің дархан көңілімен осындағы бақытты өмір үшін алғыстарын ақтарды. Накел қарашаңырақ достық үйінде 22 ұлттық мәдени орталықтар бүгінгі шараға өз өнерлерін көрсетіп, яғни жалпы қазақ халқына деген, қазақ ұлтына деген өздерінің ризашылықтарын, шын көңіл алғыстарын білдіріп жатыр. Бір-бірімізге жақсы тілек айтып, жақсы ниет айтып, алғыс айту бұл үлкен тәрбиелік мәні бар, мереке деп ойлаймын, және бұл келешек ұрпаққа үлкен өнегелі іс деп ойлаймын. Хабар арнасы осы көктемде көрермендерге арнап жаңа бағдарламасына реалити шоу «Сені іздедім» деп аталады. Отбасын құруды мақсат еткен жастарға арналған телеөнім 16 бөлімнен тұрады. Еліміздің барлық аймағын қамтитын түсірілімге Шымкенттегі әріптесім Нұрбек Байбосында куә болып қайтты. Сен іздедім. Бұл реалити шоуға қатысушы әрбір жас алдын ала іріктеуден өтеді. Бағдарламаның шарты бойынша қатысушы азамат бойдақ болуы керек. Сосын олар жобаға қатысуға ата-анасының рұқсатын алғаннан кейін өтініш білдіреді. Қыз бен жігіт хабардың соңына дейін бірін-бірін көре алмайды. Тек болашақ жарының қандай адам болуға қажет екенін сырттай сипаттайды. Талғамына сай өмірлік серігін кездестіргендер соңында отбасын құрып, отау тігуге бел буады. Бұл жобада ата-анасы өздерінің бойдақ ұл қыздарына достары арқылы, өзінің жеңгелері, сіңілдері арқылы, туған-туысқандар арқылы қалыңдық жар іздейді. Жобаның мақсаты отбасы құндылықтарын насихаттай отырып, қазақтың бұрынғы салт-дәстүрін жаңаша лепте көрсету. Шымкенттегі түсірілімде жастар мейрамханада саябақта сұхбат құрады. Себебі оңтүстіктің жылы шырайлы ауа райы бұған өте қолайлы. Бағдарламаның қоюшы режиссері Сабыржан Омарбек қатысушылардан шынайылықты талап етем дейді. Сонда ғана еңбегіміз еш кетпей көрермендерге сапалы дүние ұсынуға болады дейді ол. Бұл жерде жалпы 6 бағдарлама түсіреміз. Шымкент қаласында мен жалпы Түркістан облысында да түсіреміз. Әрбір сценарийді біз жақсылап талқылаймыз сценаристермен, редакторлармен отырып. Сол сценарийға байланысты кейіпкер іздейміз. Кейіпкерді әрбір сценаның өзіне қойдың өзіне қаншама уақыт кетеді. «Сен іздедім» жобасы хабар арнасында көктем мезгілінде көрермендерге жол тартады. Қазір реалити шоу авторлары түсірілім жұмыстарын аяқтап, хабарды дайындау үстінде. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Хабар 24, Шымкенттен. Астанада 270-ден астам оқушы роботтар сайысына қатысып жатыр. Темірге жан бітірген өнертапқыштар 4 бағыт бойынша бақ сынайды. Жарыс шартына сәйкес қатысушылар өз роботын сынақтан өткізу керек. Атап айтқанда, бала қиялынан туған қол темірлер, сумо, лабиринт, хакатон, футбол секілді ойындарда өзара мықтыларды анықтайды. Білгірлердің бәсекесі жас буынның IT технологияларды меңгеріп, осы салада тың жаңалықтар ашуына бастама болады дейді шараны ұйымдастырушылар. Қазақстан Robotics Challenge жарысы биыл 4-ші рет ұйымдастырылып жатыр. Но 2017 жылы цифрлы Қазақстан бағдарламасы шыққан соң біз бұны тағы да дамыттық. Негізі қана білім инновация лицейлері арасында тұрып, қазір бүкіл Қазақстан бойынша жарын жақтан дарын мектептері, қызмет мектептері, жалпы мектептер келіп жатыр. Қазіргі таңда қатысып жатқан бүгін 270 оқушы қатысып жатыр, 7 категорияда қатысып жатыр. Байқоңырды жаңа қырынан көру. Мәскеудегі космонавтика мұражайында белгілі ирландиялық фотограф Эндрю МакКоннелдің көрмесі ашылды. Оралу деп аталған бұл жобаның негізін халықаралық ғарыш станциясы экипаждарының Қазақстан жеріне қонуы мен қарсы алу кезінде түсірілген фотосуреттер құрайды. МакКоннел World Press Photo байқауының 2 мәрте жеңімпазы және пресс фотографтардың ұлттық қауымдастығының 4 жүлдесінің иегері. Бұл соңғы кезде Гана, Сирия және Газ аймағында арнайы барып, ондағы күрделі ахуалды сурет тілімен жеткізіп жүр. Фотокөрме наурыз айының соңына дейін жалғасады. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.